бердім, құрметті досым. Бүгін сіздерге әдеттегідей Аллахтың ең құдіретті, ең мощный есімімен бөлісетін боламын. Ең алдымен әдеттегідей менің каналыма тіркелмеген болатын болсаңыз, тіркеліп алыңыз міндетті түрде. Осы видеоны қолдау мақсатында лайк басыңыз және қоңырау белгісін қосып қоюды ұмытпаңыз. Бұл есім, егер сіздің жолыңыз болмай жүрсе, жолыңызды ашуға көмектеседі. Жаңа айтады ғой, табысыңызды артуына көмектеседі, біліміңіздің ашылуына, жалпы ризығыңыздың ашылуына, жүрегіңіздің ашылуына көмектесетін нәрсе. Жаңағыдай бақсы, балгерге барып, жолымды аштырам деп шаппай, керісінше Аллахтың осы бір есімін түсініп, зікір ететін болсаңыздар, сіздерге міндетті түрде көмектеседі. Аллах, бұл есім Алланың Әл-Фаттах есімі. Әл-Фаттах есімі Аллахтың ашушы деген мағынаны білдіреді. Өздеріңіз қарап алсаңыздар болады. Қазақша мағынасы ашушы, ашу деген мағынаны білдіреді. Сондықтан, егер жолыңыздың ашылғанын қаласаңыз, ризығыңыздың ашылғанын, жүрегіңіздің ашылғанын, жүрегіңізге білім есіктерінің ашылғанын қалайтын болсаңыз, тағы да не нәрсе, мысалы қолыңыз жетпей жүр, иман байлығын ашылғанын қалайтын болсаңыз, сізге Құранның ашылғанын қалайтын болсаңыз, осы Алланың есімін шын жүрекпен сезініп, мағынасын түсініп тұрып, Я Фаттах деп Аллахтан дұға тілеулеріңізге болады. Я Фаттах, менің жолымды ашып қойшы. Я Фаттах, маған білім есіктерін ашып қойшы. Я Фаттах, маған жәннаттың есігін ашып қойшы. Сол жолға жәннаттық болатындай маған амалдардың есігін ашып қойшы. Я Фаттах, менің ризығымның есігін ашып қойшы деп осылай дұға қылсаңыздар болады. Сонымен қатар Я Фаттах деп көбірек Аллахтың осы есімін зікір етіп жүруді әдетке айналдырыңыздар. Осы есімді өмірлеріңізге қолданады деп сенемін. Тағы да айтамын, менің каналымды жоғалтып алмас үшін міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Және де, егер видео ұнаған болатын болса, лайк басып, комментарий жазып, мені қолдап кетіңіздер.